Жылдың соңғы бір санға байланысты 20 болған оқиғаны 5 минутта жазып, 5 минутта бала түсіндіру керек. 1802 жылы Сырым Датов қайтыс болған жыл. 1902 жылы Омбыда маркстік құпия ұйым құрылды. 2002 жылы денсаулық жылы. 1202 жылы Шыңғыс хан керейттерді басып алды. 1212 жылы Қарахан мемлекеті құлады. 1312 жылы Алтын Орда ислам дінін мемлекеттік дін деп жариялады. 1800 шықты. 1932 жылы Затаевичке халық әртісі атағы берілді. 1842 жылы Малыбай және Қашайұлы Мантайұлының көтерілісі болды. 1742 жылы Жайықтың бойында мал жаюға тыйым берілген үкім шығарылды. 942 жылы Сатуқ Бұғрахан Қарахан мемлекетінің негізін қалады. 1942 жылы Каспий өңіріне соғыс жағдайы енгізілді.